12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, атасы абызға айналған, анасы аңызға айналған, керегесін ағаш қылған, өнегесін алаш қылған қарғатамырлы қазақ жұртшылығы қайырлы таң, эфирде Рауан бағдарламасы. Қайырлы таң, құрметті көрермен, эфирде Рауан бағдарламасы, сіздермен тікелей эфирде қайта жолыққанымызға қуаныштымыз. 2 сағаттық эфирде өздеріңізге сүбелі сұхбат пен көңілді контенттерді ұсыну үшін таң ертең ерте тұрып эфирді тізгіндеп отырған жайымыз бар. Енді ғана ұйқысынан тұрып, таңға шығып отырған көрермендеріміз болса, астарыңыз дәмді болсын, күндеріңіз сәттілік пен берекеге толы болсын деген ізгі тілегімізді арнаймыз. Енді Назира айтып кеткенде, кереметті 2 сағаттық эфирде өздеріңізге сүбелі сұхбат пайымды ақпараттар ұсынатын мен Әкімжан Қуанышбекұлы және менің әріптесім әрі өздеріңіздің ерке қыздарыңыз шашы ұзын Назира Ғалымжанқызы. Рахмет әріптес, мақтауымды асырдың, таңғы көңіл күйім өте тамаша. Сіздің дәл осындай күшті сөздеріңізден кейін тіптен керемет болып кеттім. Себебі маған айтылған әрбір сөз менің көңіл күйім ерекше әсер ететін сөзді жалпы мен ғана емес, бүкіл адамға да тура солай. Сіздің де көңіл күйіңіз жақсы секілді. Иә, әрине, біздегі көңіл күй әдеттегідей позитивті, көтеріңкі көңіл күйде тұрған жайым бар. Ардақты да аяулы көрермендеріміздің туған күні болып жатқан жандар болса, туған күндеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Отбасыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Е, құрметті көрермендер, осындай да өздеріңіздің әулеттеріңізде не жақындарыңыздың бір қуаныштары болып жатқан болса, біз арқылы құттықтап бізбен бөліссеңіздер болады. Біздің байланыс нөмірлеріміз Твиттерде көрсетіледі және сонымен қатар 45-38-00, қала коды 8-72-62. Бізге хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер, сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды дейміз. Әріптес, дұрыс айттыңыз, сіздердің әрбір айтқан пікірлеріңіз, ойларыңыз біз үшін де аса маңызды. Бүгінгі тақырыпты жалпы Рауан бағдарламасын алып отырған тақырыпты алдағы уақытта айтатын боламыз. Оған дейін де хабарлассаңыздар болады, туған күн иелерін құттықтаңыздар, және де тақырып бойынша пікірлеріңізді білдіріңіздер. Өлең шумақтарыңыз, жыр шумақтарыңыз болса да мархабат, бізге хабарласыңыздар. Өте дұрыс айтасың, Назира. Жалпы енді кереметте біздің көктемнің де аяқталар тұсына да келіп қалған шығымыз бар. Енді ауа райы да бір жайнап жадырап тұр. Иә, тура сенің күлкің секілді. Енді сондықтан да құрметті көрермендер, біздің тақырып алдағы уақытта белгілі болады. Бізге хабарласыңыздар, эфирді әрдейтін де сәндейтін де сіздер. Арнамызға жаңа қосылған құрметті көрермендер болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Таңғы асын ішіп отырған құрметті көрерменге де ас болсын. Жұмысына асығып бара жатқан көрерменге де жұмысыңызға бүгін сәттілік және табыс тілейміз. Олай болса, әріптес, бүгінгі күннің тақырыбын таныстыра кетсең. Бүгін құрметті де ардақты көрермендер, бүгінгі біздің кереметті тақырыбымыз поэзия менің жүрегімде деген кереметті тақырып алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді, не болмаса жыр шумақтарын жолдаймын десеңіздер, мархабат, біздің байланыс нөмірлеріміз сіздер үшін жұмыс жасауда. 45-38-00, қала коды 8-72-62. Осы нөмірге хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер, сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды. Әрине, міндетті түрде маңызды. Себебі құрметті көрерменнің бізге деген әрбір айтқан пікірі біздің осындағы тұрған сырт келбетімізді айқындауға да, даже тіпті ашуға да әсерін тигізетіні сөзсіз. Сондықтан бізге хабарласыңыздар, пікірлеріңізді білдіріңіздер, жыр шумақтарыңызды арнаңыздар. Біз секілді сіздерде поэзия туралы өздеріңіздің аз кем білгендеріңізді айта кетіңіздер. Жалпы поэзия деген менің тақырыбым. Сіздің тақырыбыңыз. Құрметті көрермен, біздің, яғни менің әріптесім Әкімжан өте поэзияны жақсы көретін, жанына жақын серік еткен серілердің бірі десем бір артық айтқаным болмас. Жалпы мен өзім поэзиядан алшақ адам болсам да, менің қасымдағы әріптесім мен толықтырып тұратын сөзсіз. Сондықтан Әкімжан өзімнен. Жалпы әдебиет деген қазақ әдебиетінің үш тегі бар. Эпос, лирика, драма деп аталады, ішке бөлінеді. Оның ішіндегі ең сезіммен жазылатыны лирика. Лириканың ішіне, яғни, осы поэзия кіреді. Поэзия дегеніміз бұл
бұл көркем сөздің асыл тәжі болып саналады, саналады сөз өнерінің асыл тәжі. Сондықтан да поэзия туралы біздің жалпы оны оқитын адамдардың да, түсінетін адамдардың да бір қияли адам болып келеді деген бір сөздерді естіп жатқан болатынбыз. Поэзия дегеніміз бұл көркем сөз өнері. Бұндай поэзия дегенді түсінудің өзі, оны оқып көрерменнің көзайымына айналудың өзі бір қиындық тудыратын нәрсе болып саналады. Жалпы шығармашылық адамдардың барлығы жаңа қиял деп айтқан пікіріңізге сәл-сәл келісетінім бар. Жалпы олардың себебі өзінің бөлек атмосферасы бар, себебі өздерінің қиялдары жүйрік болады. Сол қиялдарын, жүйрік қиялдарын олар ырықтарында ұстап қағаз бетіне жазудың өзі бір өнер болып есептелінеді негізінде. Yeah, өте дұрыс айтасыз. Жалпы енді поэзияға келген кезде жалпы біздің жазып кеткен ақындарымыз өте көп қой, поэзияны жырлаған, поэзияны жанына серік еткен жандарымыз өте көп. Жалпы кез келген ақын өзінің ең алғашқы шығармасын әрине бірінші өзінің анасына арнайды. Енді осыда мен бір кереметте бір жыр шумақтарын оқып келгенді жөн санап тұрмын. Анамыз, ана барша осындағы біздің ардақты да аяулы аналарымыздың құрметіне арналады. Ана деп адам бар ма тіл қатпаған, ана деп сыр шертердей жұмбақталам. Әлемнің әсемдігі аналарды тілімнің жеткенінше жырлап қалам. Толағайдай толғатып алыптарды сіздер-сіздер жүйрікті шын баптаған. Зеремен ұржандарға зейін қойып олабай зеректікпен жыр жаттаған. Тектіліктің мысалы айғаным да жас шоқаның бетінен бір қақпаған. Бәйдібектен батырға серек болған домалақ анамыздан үлгіп қалам. Ақынды дүниеге әкеп өздеріңіз батырды бесігінде құндақтаған, ғаламның бар жылуын жинасамда анамның алақаны қымбатмаған, қазақтың аналары мың жасасын құрсағының қасиетін құрғатпаған. Деп осындағымыздың аналарымызға, осындай ең алғашқы поэзиямызда өлең шумақтарын арнап кеткен болатынбыз. Иә, аналар биік-биік төрдөнсіздер, қызықты да шыжықты да көргенсіздер. Ақжаулықты аналарым маман болса әлі талай бесікті тербетесіздер. Шежіреге аттарың жатпаса да шежірені жаратқан сіздер-сіздер. Пайғамбардан аналар шықпаса да пайғамбарымызды туып берген сіздер-сіздер дейміз. Ақжаулықты аналарымыздың жаулығы ешқашан да кірлермесін, аналарымыз әрқашан да аман болсын деген тілегімізді арнаймыз. Тамаша, керемет, Әкімжан. Жалпы сіздің өнеріңізге өте ризамын. Дәл бұл өнеріңізге. Жалпы енді поэзия мен прозаны көбіне ұқсатып жататын адамдар бар екен. Yeah. Бірақ поэзия мен проза екеуін жалпы бұлай айыру да аса оңай емес. Бірақ сонда да поэзия көбіне ырғақпен адамның көңіл күйіне байланысты айтылатын болса, проза көбіне оған қарама-қарсы ұғымдармен жазылатын әңгімелер, өлең шумақтары, кешірім сұраймын. Содан кейін жалпы поэзияның поэзияны жалпы бізге алып келген десек те болады. 13-15 ғасырларда өзіміз білетін жыраулардың өзінен ақ бізге дейін тарап келген. Ал бергі заманға қарай сәл аяқ басатын болсақ, Мұқағалидың өзі поэзияны өзінің жанына серік еткен. Ой, Мұқағали Мақатаев қазақ поэзиясының мұзбалағы, ақиық, ақын. Жалпы поэзияда ең бірінші поэзия деген кезге әрине еске Мұқағали түсетіні. Поэзия сен меніме негізбедің деген жыршымақтары. Сен мені сезесің бе негіздедім, алауыртқан таңдардан сен іздедім, қарауыртқан таулардан сен іздедім деп. Мұқағали Мақатаев поэзия жайлы керемет жыр шумақтарын арнап кеткен болатын. Енді поэзия жалпы сонау өзің айтып кеткендей тарихы тереңде жатқан болып саналады. Жалпы поэзияның біздің ақын жазушыларымыз өте көп. Поэзияға өзінің кереметтей қалам тербей білген. Мысалы айтатын болсақ, Абай атамыздың өзі бермен қарай Мағжан Жұмабаев дейміз, Сәкен Сейфуллин, онан бермен қарай Мұқағали Мақатаев. Тағы осы заманның енді жас ақындары да бар. Қазіргі заманның. Ершат Қайболдин есімді мысалы біздің айтыскер ағамыз кереметтей поэзия жыр шумақтарымен осы әлеуметтік желі арқылы танылып жүрген жайы бар. Сонымен қатар Нұрғиса Оразбек есімді біздің бауырымызға, ол да жас болса да кереметтей өзінің өлең шумақтарымен көрермені көзайымына айналып жүр. Енді өзіміздің Жамбыл облысына келетін болсақ, Хамит Есаман, Жұлдыз Бейсек, Үміт Бейтенова секілді біздің Серік Томанов. Сағи Шерімов. Дұрыс айтасың. Сонымен қатар Серік Томанов енді ағамыздың да
жазып кеткен жырлары кереметтей бізген көрерменнің көңілінен шыға білген жыр шумақтары болып табылады. Енді жалпы Пушкиннің да керемет сөзі бар екен. Поэзия махаббаттың құлы деп айтып кеткен болатын. Енді жаңа аналарымызға керемет деп жыр шумақтарын арнаған болатынбыз. Негізі қалай айтатын болсақ, көп поэзия оқыған кезде поэзияның көбінесе бұл махаббат жайында жазылған поэзияға көп жолығып жатамыз. Иә, мынандай біздің кереметте Мұхтар Шаханов деген ағамыз, атамыз кереметте осы поэзияда қазақ поэзиясына ойып тұрып орын алатын балай деп жалпы махаббатқа үн қатқан екен өзінің қаламы арқылы. Тағдырыңды қаты кезде сараңды сен сүйгенмен ол сүймесе шараң не? Махаббат ол қос жүректің әні ғой өзіне сай, дауыс керек әренге. Сүйіктім ау, сенсіз өмір мәнді ме? Сенсіз адам шырқай алмас әнді де. Бәсеңдетпе қарлықтырма дауысыңды бақытсыз боп қалу үшін мәңгіге. Сүйіктім ау, әнсіз өмір мәнді ме? Әнсіз өлсе түзейміз ғой сәнді де. Жұбайлар бар әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгіме дейді. Тамаша. Мен сізге бүгін тек қана 5 деген баға қоям. Жалпы енді поэзия деген өте ауқымы кең тақырып, айта берсең сөз де көп, оқи берсең Әкімжан секілді поэзияның жалпы төңірегінен шыға алмайды кететін шығармыз. Бірақ сонда да поэзияның басқа өлеңдерден де ерекше атап айтарлықтай орны бөлек. Жалпы енді аймақтағы ақындардың өлеңдеріне де сәл былай тоқтасақ, өзім айтқан Сағи Әмзеұлы Шеровтің мен кітабын оқыған болатынмын. Жалпы сол туралы айта кетсем, кітабы тек қана сезім мен сағынышқа тола жазылған екен. Жалпы Жөргек есімді, Жөргек деп атау берген кітабы. Жөргек деген сөздің өзінде жалпы мен сұхбаттасқан кезде сезіммен жазғанын айтады. Жөргек деген жалпы бала деген жөргекте жатқан кезінде іш нәрсені ойламайды. Жөргектегі кезі ең бақытты кезі баланың. Жалпы сондай мақсатта алып Жөргек деп кітаптың атауын берген екен. Оның ішінде Қызымның арманы деген ең ерекше кітап өлең көзіме түсті. Жалпы өлеңді оқысаң қазіргі таңдағы сезіммен жазылған қазіргі заманның актуалды мәселесінің бірі баспананың болмағандығы ерекше сипатталып жазылған екен. Құлыншағыма деген өлеңдері де жазылған. Құлыншағыма дегеніміз, яғни ақын Сағи ағамыздың өзінің ұлына арналған өлеңдері болып келеді екен. Яғни онда ұлының армандары, ұлының қалағаны болып есептелінеді екен. Жалпы енді отбасына арналған өлеңдері де көп екен. Қазіргі таңда да отбасылардың әртүрлі себептерге байланысты өнерлі болуы да осындай бір өздерінің туа бітті тұқым қуалаушылығына да мүмкін байланысты шығар деп есептеймін. Иә, өте дұрыс айтасың. Жалпы тұқым қуалаушылық деп кеткен болатынсың, өнер жайлы да сөз қозғап кеттім. Осында жалпы біздің өнерлі отбасыларымыз Қазақстанда өте көп. Мысалы айтатын болсақ, өздерінің мысалы ән айту арқылы мысалы танылып жүрген жастарымыз да өте көп, аға буындарымыз да өте көп. Жалпы өнерлі отбасылар Қазақстанда өте көп екен. Сол жайында біздің әріптестеріміз иә, сюжеті бар екен. Жалпы аспаптарда ойнайтын құрметті отбасыларымыздың сюжеттеріне келесі кезекті берейік. Отағасы Асылхан Төлегенұлы домбыра класын бітірген кәсіби музыкант. 25 жылдық тәжірибесі бар ұлағатты ұстаз. Бірнеше аспапты еркін меңгерген әке балаларын да музыкаға бағыттаған. Отбасылық ансамбль кез келген жиын тойдың сәнін келтіреді. Папам қолына домбыра алып, айжаным, Асылжаным деп ән айтқанда біз қарап отыратымыз тыңдап папамның әнін. Ол кісі марқұм болып кетті. Сол әкемнен қалған шығар деп ойлаймын. Жаңа баянды үйрендім, гитара тартып үйрендім домбыра бітіргеннен кейін. Ямаха, пианино сияқты инструменттерді өзім тартып білгеннен кейін, соны балаларға да міне осы күнге дейін ақырындап үйретіп келе жатырмыз, қолымыздан келгенше. Үйдің үлкендері шертпелі аспаптардан бөлек сақпан, үшбұрыш пен асатаяқты меңгерсе, үш қызы кәнігі домбырашы. Солардың бірі Гүлназ Төлегенова. Аграрлық университеттің техникалық мамандығында білім алатын ол, 13 жасынан төл аспапты жанына серік еткен.
Әкем көп деген инструменттерді ойнайтын көрдім. Өзім қызыққанымды әкем байқаған соң, мен де сол жаққа қартай бейімдеді. Домбыраға мен тек қана хобби ретінде ғана емес, өзімнің болашақ екінші мамандығым ретінде де қарағым келеді. Көп деген мүмкіндіктер, көп деген үлкен сахнаға шығу осы домбыраның арқасында болады деген үміттемін. Гүлназдың ұстазы Гауһар Сармантаева жастардың ұлттық өнерге деген құрметін оң бағалайды. Айтуынша студенттердің саз аспабын үйренуге деген ынта ықыласы жоғары. Тіпті Астана маңындағы ауылдардан келіп, арнайы үйренетіндер де бар. Осы салада жұмыс істеп келе жатқаныма 15 жыл болды. Сол 15 жылдың көлемінде мына тәжірибеге салғанда мен айталам, қазіргі жастардың мынау өнерге деген соның ішінде өзіміздің қазақтың домбырасына деген қызығушылығы өте қуантады мені. Асылхан Төлегенұлы ұлттық өнерге отбасын ғана баулып қоймай, ауыл мектебінде тегін домбыра үйірмесін ашуға мұрындық болған. Бүгінде үйірмеге 20 шақты оқушы қатысып, ұлттық аспапты меңгеріп, халықаралық жарыстардың жүлдегер болып та үлгерген екен. Бүгін дайындық барысына дөп түсіп біз, кеттік ендеше. Жас маман келіп осы жерде домбыра үйірмесін аштық. Кішкене жұмыс жасадық. Доғы кезде заманның қилығы кезең дейді ғой, домбыраның жетіспеушілігі болды. Одан кейін бір мәне себептермен домбыра үйірмесі жабылып, міне бертін келе қайтадан осы балалардың бойына ұлттық дәстүрді насихаттаймыз деп, міне қазір мектепте ата-аналар болып, музыка пәнін қолдап, пәнін мұғалімін қолдап, домбыра беріп ол кісіге. Бұл біз үшін үлкен жеңіс деп ойлаймын, себебі балаларымыз телефонға емес қазір мынау әлеуметтік желіге емес, керісінше домбыраға, ұлттық салт дәстүрге бет бұрып, соған әуес болып келе жатыр балаларымыз. Ән күйдің құдіретін танып, қастер тұтатын азаматтар барда домбыра шанағынан күй төгіле бермек. Шәкіровтер отбасы соның бірден бір дәлеліндей. Е, құрметті көрермен, арнамызға жаңа қосылған көрермендер болса, қайырлы таң дейміз. Біздің Рауан бағдарламасын алып отырған тақырып поэзия менің жүрегімде. Аталған тақырып бойынша пікірлеріңіз, қояр сұрақтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Болмаса, поэзиядан бізге де кішкене кәде көрсетсеңіздер, ден тамаша. Енді құрметті көрермен, хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер, сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды. Жаңа Мұхтар Шаханов деп сөзінің басын байып кеттім ғой. Әрине. Мұхтар Шаханов ағамыз кереметтей жыр шумақтарын айтып кеткен ғой. Тағы да бір кереметтей өлең жыр шумағын бізге арнасаң, көрерменге. Иә, былай деп жырлаған екен. Бір құдірет бізді өмірге жолдайды, біз өмірді түсінбейміз, сол қайғы. Туа сала таудай бақыт күтеміз, ал шынында бақыт үлкен болмайды. Лүпілдеген тамырындай жекенің, жеке сағат, жеке уақыт, жеке күн. Үлгермейміз түсініп те, байқап та кейбір сәттің нағыз бақыт екенін дейді. Бақытты, шаттықты күндеріміз көп болсын. Тамаша, таңғы көңіл күйге ерекше сіз мотивация дейді ғой, мотивация бере кеттіңіз шынында. Жалпы енді осы сәтте мен сізге сұрақ қойғым келіп отыр, әріптес. Жалпы поэзияны оқитын адамның да ақындық қасиеті бар адамды да ерекше құрметтеп сыйлаймын, себебі олардың жалпы өзінен кейінгі болашақ жастарға өз мақсаттары және де оларға үйретері өте көп. Жалпы енді айтар ойы да бар, және оның барлығын бір төрт жолға сыйғызады негізінде. Ақындар да оны оқитын поэзияны жырлаушы сіздер де. Жалпы енді әріптес, поэзияға қалай келдің, маған қызық болып тұр жалпы осы сұрақтар. Я, керемет, жақсы сұрақ. Поэзияға келуіме менің ең бірінші мектеп кезінде осында қателеспесем, 5-6 сынып оқып жүрген кезімде келген болатынмын. Мұнда өзім жаңағы ұстазым Ерлан Баймамыров ағамыздың, ағайымның өзі қолдауымен осындай жатта-жатта деп маған жыр шумақтарын беретін өлең берді. Сөйтіп ауылдық мәдени клубтарда аталған іс-шаралары бойынша өнер көрсетіп жүрдім. Бірақ ол кезде қатты қызығушылығым ашылған жоқ еді. Енді ағайымның берген тапсырмасы деп түсініп жүрген болатынмын. Содан бертін келе
Уақыт өте келді, оның үстінде ол кезде дауысым андай жіңішке едім, бала дауыс едім. Қазіргідей дауыс жоқ қойылған, дауыс жоқ поэзия оқитын, дауыс болмаған едім. Мен бертін келе мектепті бітіргеннен кейін Жамбыл политехникалық жоғары колледжіне оқуға түстім. Сонда жүріп бір шабытым ашылды десек те болады. Сондағы біздің кереметте жыр жазамын жүрегіме поэзиялық клубы деген болатын. Сол клубқа қатысып, сондағы басқа да жаңағы студенттердің, жастардың өлең оқығанына қарап қызығып, енді де былай талантым одан мен қарай ашылды десек те болады. Сол енді содан бері содан қарай жалпы поэзияға келген болатынмын. Тамаша, жалпы кез келген адам өзінің қазіргі кейін өскеннен кейінгі өзінің жақсы жетістіктерінің барлығын бала кезінен бастап жатады. Ерекше риза болдым, шыны керек. Поэзия еткені, поэзия оқу менің ісім болмағандықтан, бірақ сіздің өнеріңізге тәнтімін. Жалпы енді кез келген баланың бала кезінен өзінің кумирі, өзі ерекше ұқсағысы келетін адамы болады. Мен де осы мамандыққа түсетін кезде менің де ерекше ұнатқан журналистім, тілшім болды. Альбина Әшімге мен де ерекше қызықтым. Сол секілді сіздің де қызығатын кумиріңіз или болмаса ерекше сүйіп оқитын ақындарыңыз? Иә, бұл да өте керемет сұрақ. Әрине, енді поэзия деген кезде жаңағы сөзге айтып кеткен болатын, тілге тиек етіп кеткен болатын. Қазақ поэзиясының мұзбалағы Мұқағали Мақатаев. Кез келген поэзия келуші адам осы Мұқаңның өлеңдеріне ғашық болып келетіні анық. Мен де осы кумирім Мұқағали Мақатаев болып саналады. Енді жалпы өлең, жалпы ән осы бір ең бірінші кейбір әндеріміз шығатын кезде осы өлең болып поэзия түрінде жазылады. Сосын оны композиторлар бүйтіп құбылтып әнге салып жатады. Ондай мәселелерді біз кездестіріп жатамыз. Құрметті көрермендер, кереметті әсем әнімізден кейін өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгінің тақырыбын тағы да естеріңізге сала кетейін. Поэзия менің жүрегімде деген керемет тақырып алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді, ізгі ниеттеріңізді білдіремін десеңіздер, біздің Твиттерде көрсетілген байланыс нөмірлерімізге хабарлассаңыздар болады. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтеміз. Енді біздің қонақжай студиямызға алғашқы меймандарымыз келіп жайғасқан екен, таныстыра кетейін. Назарова Дина және кереметтей Өмірзақұлы Жаннұр, Аратбек Бекзат, Сейдаморова Жасмин. Қош келдіңіздер. Жазамын жүрегімен поэзиялық клубының жетекшісі және де тәрбиеленушілері. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік. Керемет таңғы көңіл күйіміз. Қалай жеттіңіздер? Жақсы. Бүгінгі енді тақырып өздеріңізге белгілі. Кереметтей осы поэзия өнеріне арнап алып отырмыз. Енді өздеріңіз жыр жазамын жүрегімен поэзиялық клубы Жамбыл политехникалық жоғары колледжінде жұмыс жасап тұр. Осы поэзиялық клубты, бір клубты таныстыра кетсеңіз. Қай жылы құрылды? Жамбыл политехникалық жоғарғы колледжінің оқытушысы боламын. Өзіңіз таныстырып кеттіңіз, Әкімжан. Жыр жазамын жүрегімен поэзиялық клубы бұл 2009-2013 жылдары құрылған негізі. Содан бастап қарқынды жұмыстар атқарып келеді. Студенттеріміз жоғарғы белестерден көрініп атыр жылдан жылға. Оның куәгері өзіңіз сіз, біздің түлегіміз сіз. Қазіргі жағы Жамбыл облысындағы ең керемет телеарналардың бірінде қызмет атқарып отырсыз. Енді бұл поэзия клубы жайлы айтатын болсақ, поэзия клубының жалпы мақсаты халық поэзиясындағы жез таңдай, майталман, қазақ ақындарының шығармаларын, оның ішіне көркем шығармаларды нақышына келтіріп, мәнерлеп оқу, сауатты жазуға, сонымен қоса жаңағы шығармаларынан үзінділерді жатқа айтуға және шығармашылық ізденістерге баулу студенттерді. Ал поэзиялық клубтың жалпы міндетіне келетін болсақ, қазақ тілінде жазылатын сол ақын жазушылардың шығармаларының санын және сапасын арттыру және осы клубқа белсенді қатысушылардың санын көбейту жылдан жылға. Себебі бізде техникалық кәсіптік білім беру оқу орны болғанын білесіздер, көбінесе ер азаматтар келеді, жас жаңағы ер жігіттер көп келеді. Соның өзінде сол ер жігіттердің біз мысалы қыз балалар енді аз келеді білесіздер. Бос уақытын жаңағы құр жұмсамау үшін осындай клубтарға қатыстыруға біз жаңағы шақырамыз, үндейміз. Енді сонымен қоса бұл поэзиялық клубтың міндеті
әртүрлі конкурстарды ұйымдастыру, оның ішіне мәдени және әлеуметтік шараларды көптеп ұйымдастыру және оларды жоғарғы деңгейде облыстық, республикалық және қалалық деңгейлерде өткізу. Бәрекелді, тамаша жауап. Опа, қазіргі кезде жастардың осы поэзияға қызығушылығы қандай? Енді поэзияға қызығушылығы бізде енді жаңа айтып отырмыз сізге. Жалпы бізде кәсіптік және техникалық білім беру ордасы болғаннан кейін көбінесе жаңағы әдебиетке былайша айтқанда жақын емес деп айтады. Енді жалпақ тілде айтқанда ер жігіттер, жаңағы қыз балалар келіп жатады. Бірақтан біз осы поэзиялық клубтың арқасында ол кісілердің, ол студенттердің, жасөспірімдердің поэзияға құштарлығын ашамыз, шындығын айтқанда. Жалпы жаман емес, жақсы, қазіргі таңда студенттеріміз көп кітаптар оқиды, әр түрлі жаңағы республикалық, облыстық, қалалық деңгейдегі шараларға, жаңа байқауларға қатысып, жүлделі орындармен оралып жатады. Міне осының жаңағы дәлелі деп айталамын. Бәрекелді, тамаша. Енді осында керемет студенттерімізге білмегенімізге сұрақ қойып, осы поэзия әлеміне қалай келдіңіздер? Колледжге келген кезде жаңа политехникалық жоғары колледжіне. Осы Дина әпкеміздің арқасында осы поэзия клубына келдік. Жалпы поэзия қалай келдіңіздер? Поэзия әлеміне? Поэзия әлеміне мен мектеп кезде осы қазақ тіл пәнінен беретін мұғалім мен жақын тартқан болатын. Және де оған себепкер болған бірде бір кісі менің ағам бар. Сол кісі маған жәрдем беріп, қалай оқылатын, қалай оқу керек, соның үйреткен болатын. Тамаша, өзеріктен жауап болса. Мен осы Жамбыл политехникалық жоғары колледжіне түскеннен бері поэзия клубында белсенді жұмыс істеймін. Негізінен мен мектепте мұндай белсенді болмағам. Динап кейіміздің арқасында үстіп колледжға келіп, белсенді болып жұмыс істеп жатырмыз. Иә, қазір жасмин активистердің қатарында, активист студенттеріміздің белсенді деп айтамыз ғой, студенттердің қатарында жүргізуші, басқа да жаңағы колледждің іс-шараларын жақсы ұйымдастырушы есебінде. Бәрекелді, тамаша. Өзің орымай. Мен поэзияға мектептен бастауыш сыныптан бері келгем. Бұған тартқан мен бастауыш сыныптағы сынып жетекшім бастапқыда Абай Құнанбаев атамыздың өлеңдерінен бастағам. Солай-солай осы колледжге келіп, дәлші жалғастырып келе жатырмын. Енді жалпы осы поэзия оқу арқылы жеткен жетістіктеріңіз бар ма өздеріңіздің? Бір түрлі жарыстарға, іс-шараларға қатысып? Мен қазір осы колледж арасында осы ақындарымыздың бір елеулі күндерінде айтып жүрмін. Негізі ал мектепте болса, мен осы қалалық облыстық орындардан, жарыстардан бірінші, екінші орындарды алып келгенмін. Бәрекелді, өздеріңіз? Жамбыл политехникалық жоғары колледжінде болатын іс-шараларда ақындардың туылған күндері болсын, немесе маңызды күндері іс-шараларға қатысып, әртүрлі поэзиялар оқып, марапаттар алып жүрмін. Енді бұлар биыл келді ғой, бірінші курс, енді шыңдап жатырмыз, сахнаға үйретіп жатырмыз. Алла қаласа, алдыңғы таңдарда сияқты деңгейге жетеді деп ойлаймыз. Иә, жеңісті, жемісті күндеріңіз көп болсын дейміз. Енді жалпы өздеріңізге бір қонаққа де сұрайық. Бір поэзиялар шумақтарына тарту етсеңіздер. Мен Мұқағали Мақатаевтың Үш бақытым өлеңін айтсам. Әрине. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім, кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерім. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ келдағы оталменен. Түтін түтет, өз, өрбі, көгере бер, немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсін, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш күн нұрым төгеді аспанымнан, Алтай арқырау арқа Алатауға. Бәрекелді, тамаша. Келесі кезекте Абай Құнанбайұлының өлеңін оқып кетсем, мәнерлеп оқып. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап.
әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтаңды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағым қуған бойыңа еппе. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызықпа, оңғаққа ерме. Жүрегіңе сүңгіде, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Бәрекелді, тамаша. Қалған Ансариннің «Ұнаттым мен» деген өлеңі. Кірпігіңді кіршіксіз сылап мұңмен, күн-түніңді өткіздің жылап күлген. Мүмкін әлсіздігің деп кінәлерсің, сенің жалғыздығыңды ұнаттым мен. Ұнаттым мен құлазып көп күрсініп, кейде қайғы біткендей көккем сұнып. Жалғыздықтан жаныңды құтқара алмай тұңғиыққа өзімде кеттім сіңіп. Дауа болмай дертіңе даңғаза түн, ауыр мұңнан арылып таңға жақын. Айдай сұлу кейпіңде көзілушең, жырға айналып бір сәтте мен жазатын. Күздей болып күңіреніп, жазың жүдеп, кінәлама айттың деп назыңды көп. Менің жалғыздығымның жалғыз ғана жұбанышы сендегі нәзік жүрек. Бәрекелді, тамаша. Кереметті дауыстарыңызда, кереметті өлең оқу ұрғақтарыңызда өте керемет. Кереметті жетістіктерге жете беріңіздер деген тілегімізді арнаймыз. Енді осы да, жалпы осы поэзияда өздеріңіздің сүйіп оқитын ақындарыңызды айта кетсеңіздер. Абай Құнанбайұлы. Абай Құнанбайұлы, бәрекелді. Өздеріңіздің? Абай Құнанбайұлы. Абай Құнанбайұлы. Мұқағали Мақатаев. Мұқағали Мақатаев. Я қазақ поэзиясы мұзбалағы. Сонымен қатар ғұлама біздің Хакім абайымыздың шығармаларын оқыған жастарымыздың да айтар ойы да кереметті, жеткен жетістіктері де көп болады деген сенімдеміз. Енді осы да өздеріңіздің жалпы мамандықтарыңызға тоқтала кетсек. Қандай мамандық бойынша, қай курс? Бірінші курс студенттерісіз, қай мамандық бойынша білім алып жатырсыз? Құқтаным, юрист. Құқтаным, бәрекелді. Заң жанрында. Архитектор, архитектура. Менде де сол құрылыс жағы. Бәрекелді, тамаша. Енді кереметті сұрақ келесі сұрағымызды қояйық. Жалпы осы студенттеріміздің жалпы саны қанша осы клубтағы? Енді 2009-2010 жылдары құрылды деп отыр қой, жаңа поэзиялық клубы «Жыр жазамын жүрегімін» деген атаумен. Басында енді сәл аздау болатын, қазір жылдан жылға осы студенттердің поэзияға деген құштарлығы жылдан жылға артып атыр. Қазір жалпы бізде енді сіздер білесіздер, екі корпус бойынша бағыт, жаңағы екі корпус бойынша студенттер білім алуда. Себебі студенттер саны өте көп бізде. Қазір биылғы жылы салыстырғанда, былтырғы жылмен салыстырғанда өсіп атыр. Жалпы 300-400-дей болады. Енді келесі жылы ала қаласа тағы да бұдан да жақсы нәтижелерге жеткізіп санын арттырсақ па деп отырық. Себебі біздің енді сізге қуанып айтып отырайын, біздің биыл колледжімізге тамыры терең анау сонау 1954 жылы іргетасы қаланып осынау күнге жаңағы биыл 70 жасқа толып отыр біздің колледжіміз. Я тамыры тереңде жатыр колледжіміздің. Сол осы білім ордасынан жаңағы не бір ғұлама да, хақым де студенттер, шәкірттер тәрбиеленіп білім алуда, әлі де түлеп те ұшып отыр. Осы біздің колледжімізде тек қана поэзия клубы ғана емес, басқа да клубтар қарқынды жұмыс атқаруда. Оның ішінде зере, аналар клубы, қыздар клубы дұрыс айтады, мұрагер клубы дейді, спорттық клубтар, тағы да басқа клубтар жаңа қарқынды жұмыс атқарып атыр. Сонымен қоса жаңа біздің поэзия клубы қарқынды жұмыс атқарып атыр. Біз студенттердің бос уақытысын жаңа бостан босқа басқа зиянды әдеттерге жұмсауға жол бермейміз былайша айтқанда. Әр студенттің жаңағы кестесі деп айтады ғой, бізде қадағалауда. Яғни сабақ біткеннен кейін жаңағы әр студенттер өзінің жаңағы сүйіп жаңағы жаны қалайтын клубқа жазылып қойған, жылдың басында кәдімгідей жазып қоямыз. Содан кейін соны жылдың аяғына дейін өздерінің сүйікті жаңа клубтарына барып уақытысымен аптасына жаңағы екі рет үш реттен болады жаңа түстен кейін соған қатысады. Әр клубтың өзінің бағдарламасы бар, жаңағы мақсаты бар, жаңағы міндеті бар деп атап өттім ғой. Жаңа поэзия клубының сол сияқты әр клубтың өзінің бағдарламасына сай жыл бойы осындай жұмыстар атқарылады. Біздің колледж енді айта кетейін, жаңағы ұлт жобасы аясында республикамыздағы 807
колледжінің жаңа техникалық және кәсіптік білім беретін колледждің ішіндегі іріктелген 10 оқу жаңағы ордасының бірі, сол іріктеліп алынған жаңа биік шыңдардан көрініп атыр. Биылғы жылымыз да біздің колледж үшін өте табысты жыл болды. Себебі мынау жоғарғы деңгейінде, республикалық деңгейде өткізіліп жатқан World Skills дейміз, тағы да басқадай іс-шаралардан жүлделі орындармен, жаңағы әртүрлі номинациялармен оралып жатырмыз. Биыл біздің колледж үшін табысты жыл болып отыр. Жаңағы өзіміздің мерейтойымызбен тұспа-тұс келіп, және көптеген студенттеріміздің жетістіктері жоғарғы деңгейде ақталып жатыр. Бәке, тамаша. Жалпы 70 жыл деп кеттіңіз. Осы 70 жылға байланысты бір түрлі іс-шаралар болып жатыр ма? Әрине. Бізде 70 жылға байланысты әр түрлі, жаңа бағана айтып отырмын ғой, мәдени және әлеуметтік тақырыптағы әр түрлі, тәрбие тақырыбындағы әр түрлі 70 іс-шара өту керек. 70. Соның бір айғағы бүгін бізде тағы да 12-де жаңағы енді білім ордасы болғаннан кейін ол жерде ұстаздардың еңбегі орасан, білесіз иә. Сол зейнетке шыққан ұстаздарымызды қонаққа шақырып, жаңағы құрметтеп, соларды жаңағы арнайы жаңағы іс-шара өткізейін деп жатырмыз, сол зейнеткер ұстаздарымызды шақырып. Бізде апта сайын аптасына 2-3 шара болады осы 70 жылдыққа байланысты. Күніге іс-шара, студенттеріміз біздің бос емес былайша айтқанда. Иә, өте дұрыс. Студенттердің кереметтей бос уақыттарын тиімді пайдалану мақсатында кереметтей клубтардың жұмыс жасап жатқаны бізді қуантады әрине. Енді өздеріңіз сұрақ қоя кетейін, осы поэзияда қай сіздерге, қай түрі, қай жанры ұнайды? Махаббат, болмаса патриоттық, табиғат суреттеу болсын. Қайсысы ұнайды сіздерге, жандарыңызға жақын? Поэзия болғаны ең көбінесе махаббат жанры жақсы ғой. Біздің жасымызға да қазір сай келіп тұр. Бәрекелді, тамаша. Маған да сол махаббат туралы өтімдірек, сол туралы көбірек оқимыз. Осы махаббат туралы өлеңдер жақсы болады негізі. Жалындап тұрған жастар ғой енді. Керемет. Жалпы енді өздеріңіздің, жалпы неге Жамбыл жұртшылығына өздеріңіздің айтар тілектеріңіз, не болмаса сәлемдемелеріңіз болса, жолдасаңыздар, мархабат. Енді біздің жалпы мынау халқымызға дейміз, иә, жұртшылыққа, жастарға айтатын енді ақыл демей қояйық, сәлемдемеміз. Мынау еліміз тыныш болсын, жаңа Қазақстанымыз тек қана алға жылжып дами берсін, жастарымыз өте білімді болсын деп тілеймін. Тек қана сол білімнің арқасында биік шыңдарды бағындырады. Біздің осы тәуелсіздігіміз жалғасын таба берсін. Тек қана бейбітшілік болсын, көп ұлтты жаңа мемлекетпіз ғой енді. Сол ұлттардың арасындағы ауыз біршілігіміз жылдан жылға жарасып, өзінің жаңағы нәтижесін бере берсін. Жастарымызға тек қана көздері ашық болып, кітапты көп оқып, білім нәрімен сусындап, биік жетістіктерге жете берсін деп тілеймін. Бәрекелді, тамаша. Өздеріңіз? Осы Қазақстанымыздың болашағы біздің істейтін тірліктерімізге байланысты. Сол үшін өте белсенді болып, кітапты көп оқып, білімді қазақ болып, қазағымызды жаңғырта беріп, білімді болып жүре берейік. Бәрекелді. Мен осы барша маған көмектескен, жәрдем болған, артымда қолдап жүрген ұстаздарым мен өмірде ағаларыма рахмет айтамын. Бәрекелді. Мен осы тілектерім бәріне қосылам. Енді өзің тілегің бар шығар, Бекзат. Өзің тілегім дегенде, сол маған көмек берген әрқашанда өзім анама рахмет айтам біріншіден. Содан қазір білім беріп келе жатқан өзім тәлімгерлеріме рахмет айтам. Баршыларына сәттілік тілеймін, рахмет айтам. Бәрекелді, тамаша. Сіздерге де алғысымызды білдіреміз. Таңмен таласа тұрып келіп, бізге керемет сүйелі сұхбаттарыңызды, өздеріңіздің жүріс шумақтарыңызды арнап атқандарыңызға алғысымызды білдіреміз. Жұмыстарыңызға, еңбектеріңізге, алдағы арман мақсаттарыңызға, жетулеріңізге тілектеспіз. Ешқашан да тоқтамаңыздар, оқи беріңіздер. Кереметтей поэзияны оқыған адамның бір жерге, бір кереметтей бір жерге тесіп шығары айдан анық дейміз. Кітапты көп оқыңыздар дейміз. Алғысымызды білдіреміз.
Құрметті көрермендер, кереметті Әсем әнімізден кейін өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы бүгінгінің тақырыбын тағы да естеріңізге сала кетейік. Поэзия менің жүрегімде деген кереметті тақырып алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, тілектеріңізді, ізгі ниеттеріңізді, не болмаса өздеріңіздің жыр шумақтарыңызды жолдаймын десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Сіздердің кереметті біздің тілектеріңізді пікірлеріңіз біз үшін міндетті түрде аса маңызды. Иә, осы бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. О, тамаша. Алло, қайырлы таң. Сіз Рауан бағдарламасына хабарласып тұрыңыз, айта беріңіз. Айта берейін бе? Аға. Әрине. Қайырлы таң, аға. Ассалаумағалейкум, Жамбыл облысының жұртшылығы. Қайырлы таң, Жамбыл арнасының жүргізушілері. Қайырлы таң, аға. Сіздерге мықты денсаулық, еңбектеріңізге жемісті, шығармашылық табыс тілеймін. Рауан бағдарламасында бүгінгі алған поэзия менің жүрегімде деген тақырыпты соған ой пікір білдірсем деп едім. Мархабатаңа кетсем, мына Талас ауданы орталығы Қаратау қаласына хабарласып тұрмын. Есімім Есімбек деген ағаларым боламын. Ал енді мынау тақырыптар өте дұрыс таңдаған екенсіздер. Поэзия менің жүрегімде деп. Мен өзім енді поэзияға өте жақын адаммын. Және Талас ауданында көптеген ақындар шыққан мекеннің бірі. Атап айтатын болсақ, мынау Шонас Маханұлы, Оспан Әлменәлиев, Жарылқас Саманұлы, Нарсаға Шаған, Рафаэль Ниязбеков, Серік Томалов, Маңатай Құсаубаев, Өкім Жайлауов, Әбдірахман Асылбеков, Ерғали Сағат, Дүйсенбек Айбек сынды міне осы таланттардың барлығы осы поэзиямен айналысып, міне елімізге көптеген еңбектер шығарған ақындарымыз. Мен соның ішіндегі мен поэзия жөнінде өзіме ең жақын елімізге белгілі ақын Жарылқас Аманұлының «Жылыстап кеткен жылдар» деген кітабынан ер екенсін деп, сол кездегі ағамыз сәттер деген Ленин орденді жоқ шығарылған екен, сол бір өлеңін оқып берсем деп отырмын. Мархабат аға. Кең даланың, ен даланың төсінде, күн ішіне, түс кезіне, есінде, жортып жүрген, сені көріп, ауырым, жортып еткен, ерлер түсер есіне. Қаңтарда, ақпанда да, ақ түнек, естіген жоқ, сен үйінде жатты деп. Естіген жоқ, үйір-үйір жылқыдан, жазым болып, тай тұяға қапты деп. Жастайыңның ат жалына жабысып, қыз бұғалық, саусап болып, қарысып. Е байлап, асауларды үйреттің, сарлалада сағынменен жарысып. Атағыңа, абыройын, сай бүгін, сен ебектің, көтерметтің жай жүгін. Жігіт болсын, сәттірдей бол, десе ел, сәйгілігін алдында жүр бәйгенін деген, мәне осы бөлігі, сонда өсі ендіккес осы кісіге арнап шығарған екен. Екінші бір айтасын, бүгін мұнау қарындасым, Гүлназым бір туған күн еді, ұрсат етсеңіздер, соны құттықтап жіберсін бе деймін. Әрине, мархабат. Қарындасым Гүлназым туған күні құттықтаймын, ұзақ өмір, мықты денсаулық. Ендегі темісті, мөлдір мақлат есіп олсын, және бір басын екеу болып, арманы білімді инабасты, тектерін жігітіне тұрмыс құрып, өбірлі шүбірлі болуына, және бақтың базарында, алланың назарында болуына көрсетсін. Барыстарыңызға да мені еңбектеріңізге табыс тілеймін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Рахмет. Сізге де көптен көп рахмет, сіздің де жұмысыңыз табысты, отбасыңыз берекелі, мерекелі күндерде тек қана бас қосып, күн кешіңіздер құрметті біздің хабарласқан көрермен. Я, өте дұрыс айтасын. Ағамыз алғысымызды білдіремін. Жалпы енді біздің поэзиямыз болсын, деп осыға біздің әдеби ақындарымыздың, жазушыларымыздың жазған шығармалары осы біздің кітапханамызда орналасады. Әрине, ең алдымен кітапқа түседі. Әрине. Жалпы енді келесі сюжетте ең қызығы бұл кітапхана ерекше екен. Текеметтің қасында отырып кітап оқисың. Яғни ішкі дизайны ерекше, олай болса келесі кезекті сюжетке берейік. Құрметті көрермен, біз ерекше кітап дүкеніндеміз. Мұнда Абай даласында Текеметтің қасында кітап оқисың. Бұған дейін оқыған адамдардың бір ауыз сөзіне сеніп, құпия кітап сатып алар ма едіңіз?
үйдегідей сүт қосып, шай ішесіз. Мұнда отырып, ән айтасын. Я, мұнда атмосфера мүлде бөлек. Тап бір өз үйіне кіргендей боласың. Өте жылы. Бұл Астанадағы ескі кітаптар дүкені. Ашылғанына аз уақыт болса да, жастардың сүйікті орнына айналып үлгерген. Біз Астана қаласындағы ең тұңғыш және де жалғыз букинистикалық дүкеніміз, яғни ескі кітаптар дүкені. Сондықтан да бүкіл Астана бойынша бір-бірлеп, ондап, жүз-жүзіліп осы Астана тұрғындарының кітапханасын осы жаққа жинап алдық. Кітаптардың макулатура немесе қоқысқа кеткенін қаламаймыз. Оларды мұнда әкеліп, өңдеп, жөндеп, түрін келтіріп, қайтадан сатылымға қоямыз. Одан бөлек бізде кітап ашар деген жобадан басталған болатын. Кітаптың мұқабасына қарап бағалама деген қағиданы біз бағыттаймыз да. Сонда кітаптарды біз сыртын қаптап, ол жаққа жұрт басқа не ой түйді, не пайымдады, соны жазады. Арайлым бұл жердің дизайнын өзі жасаған. Мына ескі кітаптарды қала тұрғындарының үйіне барып, арнайы сатып алыпты. Ауылдан әжесінің текеметін алдырған, тіпті оқырмандарды тату үшін креативке толы ашық хаттарды дайындап қойыпты. Бұл жер біріншіден шығармашылық орта. Кітапқа қызығатын жастармен танысуға болады. Жобаның идеясы, стиль ұнайды. Мәселен, белгісіз кітапты тек сыртына жазылған пікірге қарап сатып аласыз. Апта сайын кітап құмарлар клубына жиналып тұрамыз. Өте қызық және Астанада мұндай кітапхана букинистік орын әлі болмаған. Жаны бар осы жердің. Себебі көп адам бір-бірін біледі, көп адам бір-бірімен жай достар сияқты араласа кетеді. Бірақ бұл жерде көбірек адам болса деп армандаймын. Себебі өнер және шығармашылық дамитын болады. Атмосфера. Өзім әртіс болған екен барып, үш жерде картининг деген нәрселер көп болады екен. Сіздер келіп өлең айтады гитарамен деген сондай нәрселер өзіме ұнайды. Ол атмосферасы ұнайды, осындай кішкене өзіме жақын. Ол былтыр жастарға берілетін тәуелсіздік ұрпақтары грантын жеңіп алған. Дүкеннен көркем әдебиетті де, шытырман оқиғаға толы туындыларды да табасыз. Оқып біткен шығарманы осында әкеп, басқасына ауыстырып алуға болады. Мұнда барлық жағдай жасалған, тек оқуға ниет болса жеткілікті. Құрметті көрімдер, көрметті сюжетімізден кейін өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы бүгінгінің тақырыбы өздеріңізді тағы естеріңізге сала кетейін. Поэзия менің жүрегімде деген керемет тақырып алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді білдіремін десеңіздер, Твиттерде көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар. Біз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтеміз. Иә, олай болса әріптес, біздің қонақжай эфирімізге қонақ келген, студиямызға қонақ келген екен, таныстыра кетсем. Нұрділда Абдыханұлы біздің жас ақын, аймақтық жас ақын. Тамаша, керемет, таңғы көңіл күйіңіз қалай? Таңғы көңіл күйім өте жақсы, сәлеметсіздер ме? Жалпы таңертең ерте тұрып келу бізге аса қиындыққа соққан шығар? Жоқ, мен осы сәтті қаншама армандап, осы жаққа жетемін деп мақсат қойған болатын. Тамаша, сонда бүгінгі күні сіздің арман мақсатыңыздың орындалған күні болып тұр ғой. Иә, мен өте қуаныштымын. Біз де қуаныштымыз сіздің бір мақсатыңызды айқындағаныңызға. Сұхбатымызға көшейік. Енді бүгінгі тақырып өзіңізге белгілі. Поэзия менің жүрегімде деген керемет тақырып алып отырмыз. Жалпы осы өзіңіз поэзия өнеріне, ақындық өнерге қалай келдіңіз? Мен ақындық өнерге бірінші мәнерлеп оқу арқылы келдім. Ең бірінші бастау сыныптан бастадым десем, ол кезде Мұқағалидың, Абайдың, сол аталарымыздың өлеңдерін жаттап, аудандық сайттарға қатысып, сол жақта шыңдалған болатын. Тамаша. Жалпы поэзия арқылы өзіңіз айта кеттіңіз, жарыстарға қатысып шыңдалдым деп. Поэзия арқылы, оқу арқылы жеткен жетістіктеріңіз туралы айта кетсеңіз бізге. Мен 5-ші сыныбымда ең бірінші рет байқауға қатысқан болатын Мұқағали Мақатаевтан. Сол аудандық сайыста бірінші орынды алған болатын. Сіздің ең ерекше алғашқы және ыстық жүлдеңіз. Тамаша. Енді өзіңіз ақын екенсіз, жас ақын екенсіз. Енді осында кереметтей сіздің өзіңізден бірге алып келген қатыңыз деп бар екен. Өлең жинақтарыңыз жазылған. Сол өлең жолдарыңызға бізге біреу тарту етсеңіз қонақта деп сұрайық сізден. Оқып берейін. Желтоқсан ызғары деген оқып берсем. Әрине. Ең алғаш өлеңдер, жасалған өлеңдердің бірі.
86. Еркіндіктің басы еді. Сол бір жылдар студенттер жас еді. Жел 90-ның ызғарынан қаймықпай қарсы отырған ұлттық намыс әседі. Қаншама жыл дәмін татты қазақтың. Орнасын деп тәуелсіздік азат күн. Жел 90-ның құрбандарын еске алып, өлең жазу бір міндеті қазақтың. Арпалысып, араласып өмірге. Отан үшін қиды өздерін өлімге. Маңыздысы елім деген жастардың жазған хаты жатталады көңілде. Шықты олар қарусыз ағаланға. Қазақ атын танытам деп қаламға. Тәуелсіздік, бейбітшілік, еркіндік керек еді. Өйткені әрбір адамға ең бірінші елім деп те тіл деп те. Сол үшін де бізге олар құрметті. Алда талай тәуелсіздік туралы әрбір ақын жыр жазуға міндетті. Бәрекелі. Тамаша. Тамаша, керемет, иә. Өздері қандай керемет. Қаламыңыздың шабытыңыз ешқашан сарқылмасын дейміз. Керемет жыр шумақтары. Енді осы өзіңіз өлең жазар кезде шабытты қайдан аласыз? Мен өзімнің бастауышымдан, яғни 7-8 жасымдан бері ауылда тұрамыз біз. Мал бағам. Табиғатымыз өте керемет. Сол табиғатқа қарап жүріп шабыт аламын өзім. Алғашқы өлеңдерім бірінде сол нелің кезең етін, қысың кезеңі. Сол телефоным бар қолымда, сол телефоннан 90 туралы нелерді, видеоларды көріп, солардан көріп шабыт алып, табиғатқа бір қарадым. Солай не алдым. Сіздің алғашқы туындыңыз осы өлең шықты, иә? Тамаша. Мен табиғатымыз күшті деп кеттіңіз ауылдың. Ауылыңыз қай ауыл? Менің ауылым Жамбыл ауданы, Жалпақ Төбе ауылы. Шәмші Қалдаяқовтың тұрған жері. Тұрған жері. Шәмші Қалдаяқов сол Дүнген қызы Арман деген өлеңі біздің ауылда шыққан болатын. Бізде дүнген халықтармен бірге өте доспыз. Солармен бірге араласып, арпалысып жүреміз. Тамаша. Этносаралық өте керемет, жалпы достық бар екен е ауылдарыңызда. Жалпы енді өзіңізде жалпы сұхбат басында айта кеттіңіз, мен осындай ақындардың өлеңін оқыдым деп. Қазір таңда енді өзіңізде өлең жинақтарыңызды жарық көріп жатыр. Қазір таңда өзіңіздің қанша өлеңіңіз бар? Жалпы олардың бір-бірін ерекшеленетін өзінің ерекше құрылысы бар ма? Иә, бар. Ең менің қазіргі таңда бір 30-40 шақты өлеңім бар. Бірақ оның басым бөлігі мен бірінші өзімнің телефоныма жазып жүрген болатын. Ол телефон қысында да сол өлең қалып кетті соның ішінде. Көбісі бір 20 шақты өлең. Сол мен ол өлеңдерімнің құрылысында мен көбінесе тәуелсіздік туралы жазам, ата-анама жазам, табиғатымызды бейнелеп жазам. Көбінесе. Сосын мен өзім байқауларға қатысып жүрген соң, сол қай ақынға барам, сол ақынға арнау жазам. Бәрекелі. Тамаша. Тамаша. Ондай болатын болса бір арнауыңыздан бізге қонақ кадет тағы да ұсынсаңыз. Мен кімге Мағзан Жұмабаевқа бардым, Ілияс Жансүгіровке бардым, Бауыржан Момышұлыға бардым. Бауыржан Момышұлының кітабын оқып берсем. Әрине. Алып қырандай мінезі бар, батыры біздің қазақтың. Қасқырдай алып жүрегі бар, бағы ғой бүкіл алаштың. Ұрпағы бар оны менен мақтанар, тегі оның сан ғасырға сақталар. Қайсар мінез батырлығы әр ұрпаққа сақталар. Ел мүддесін сақтаған, жаудай аққа таптаған, елі аман болу үшін жастай соғысқа аттанған. Батыр атағын еленген, қаһарманға оны теңеген, ел бірлігін аңсаған, таусылмайтын бір дастан. Кітаптары жазылып отыр, ең таңдаулы жерлерде оның аты жазылып отыр, асу-асу белдерде тәртіпті ол ұстанған, тәртіп жайлы сөздерін барлық жерде айталам. Жүзіңізден көрінеді қайғымың, ізіңізді жалғамасақ бізгесің, асыл сөзді үйреттіңіз сіз бізге, туын ұстау батырлық пен ерліктің, мұра қалды сізден бізге алтындай, әрбір сөзі баға жетпес қауқардай, жалынқұйдың жүрегіне қазақтың мәңгілікке алаулаған жалындай. Халқымыздың қаһарманы атанды, ұрпағына мирас етіп ерлікті, бас иеміз құрметпенен бәріміз бауыржандай өр тұлғалы намысты. Тамаша. Тамаша, иә. Біздің кереметтей заманымыздың заңғары Бауыржан Момышұлы атамызға арнаған өлеңіңіз де өте керемет екен. Жалпы өзіңізге енді сұрақ қояйық, қай сыныпта оқып жатырсыз? Мен 10 сыныпты бітіріп, 11 сыныпқа қадам бастым. Тамаша. Енді осы сәтте жас түлек атануға да сәл аз ғана уақыттар қалыпты. Жалпы енді болашақта мамандық таңдау деген үлкен таңдауға келген кезде қандай шешімді қолдап отырсыз? Яғни қандай мамандық таңдау ойыңызда? Қазақ әдебиеті пәнін таңдадым. Сол өзім тіл жағына жақсы болғандықтан
Алматы қаласындағы жүрген оқу орнына түсім келеді. Ол жақта өнер академиясына түсім келеді. Мен өзім бала кезден арманым актер болуға. Алматы шығармашылық қаласы деп жатады ма? Кереметті Кемелбек Жүргенов академиясына, өнер академиясына түсуіңізге тілектеспіз дейміз. Енді жалпы өзіңіз ақын болғаннан кейін бір кез келген адамның кумирі болады. Ұстаз адам болады. Сіздің адамыңыз, кумиріңіз кім? Кімге қарап қойды деп, кімнің шығармаларын көп оқисыз? Мен бізде үйде баяғы кезде екі том Мұқағали Мақатаевтың кітабы болған. Мен көп шабыттымды сол Мұқағали Мақатаевтың кітабынан алып оқыдым десем де болады. Жалпы поэзияға қызыққан кез келген адам болсын, жалпы өлеңнің ажық бер жағында жүрген адамның барлығына Мұқағали Мақатаев бір кумир, өзінің сондай бір ерекше жүрегінде орнын қалдырған ақын болған екен. Бізге де дәл солай негізінде әріптесе қуаныштымыз. Жалпы енді аз емес, біраз кәдімде көлемді өлеңдеріңіз бар екен. Алдағы уақытта осыларды кітап қылып шығару ойыңызда жоқ па? Мен алдағы уақытымда осыларды кітап қылып шығару ойымда бар әрине. Және де менің тағы бір мақсат арманым өзімнің кітаптарымды шығарып, кейін 50 жылдан 60 жылдан кейін мына маған өлең арнаса деген ниетім бар. Тамаша. Арман мақсатыңызға жетіңіз дейміз. Мен сол кітап деп кеткен болатынсыз. Жалпы мен бір ақын ағамызбен сұхбаттасу барысында мынандай бір сөз естіген болатын. Өлеңді шығару емес, өлеңге тақырып қою қиын деп кеткен болатын. Сол енді сол рас әңгіме ме? Және де кітап шығарған болсаңыз, тақырыбын қалай қояр едіңіз? Атын қалай қояр едіңіз? Мен кітап шығарған болсам, ең бірінші өзім әлі ол туралы ойланбадым, бірақ қазір осы жерде жауап беретін болсам, өзімнің атымды жазып, Нұрділданың жинақ, өлең жинақтары деп қояр едім. Ары қарай сосын ойлана жататын. Жалпы шынында журналистерде бұл тақырыптан алшақ емес. Кез келген нәрсеге тақырып ойлау табу қиын. Мысалға мен де мақала жазған кезде шынында тақырыптан аса қиналатынмын. Жалпы ол да сізге бір бөтен дүние емес шығар енді. Жалпы енді өлеңдеріңізде тақырып қою мәселесіне тағы да бір тоқтала кетсек. Тақырып қоюды кейбір ақындар өлең жолдарынан алады. Ал сіз тақырыпты қалай қоясыз, тақырыпты қалай ойлайсыз? Әлде кейбір ақындар болады, бірінші тақырыпты қойып алып, өлеңді содан кейін жазатындар. Ал сізде қалай? Мен өлеңді бірінші жазып алам, сосын өлеңімді 5-6 қайтара оқып отырам өзім. Өзім қайта-қайта оқиым. Сол оқыған кезде миыма бір түйін келеді. Не туралы түйін? Сол түйінді жинақтап, сол тақырып шығарам. Тамаша. Бәрекелді, тамаша. Енді осы енді жалпы кереметті біздің Әл-Фараби атамыздың керемет сөзі бар ғой. Адам адам деген асыл атқа жету үшін бір жақсы бір ұстазға мұқтаж дейді. Сізде осында кереметке баулыған, осындай бағыт-бағдар беріп отырған ұстазыңыз кім? Менің ұстазым 5 сыныптан бері жетелеп келе жатқан Байтленова Ақмарал Әбдіханқызы деген мұғалімім бар. 5 сыныптан бері жетелеп, маған көп нәрсені үйреткен мұғалімім. Екінші өзімнің мектебімдегі ұстазым, қазақ тілі пәнінің мұғалімі Садуақасова Гүлмира. Ал үшінші мұғалімім мені айтыс өнеріне баулып жүрген, домбыраны үйретіп жүрген ағайым Исхақ Айтмұхамед ағайым. Бәрекелді. Сонымен қатар айтыскер ақынсыз ба? Иә, өткенде өмірімде бірінші рет айтысқа шығып көрдім. Ішкі сезіміңіз қалай болды? Ішкі сезімім бірінші мен домбыра тартамаймын біріншіден. Оны кішкене барып уақыт жіберіп үйрендім домбыраны. Бірақ домбыра қатты үйрене алмайсың сонда да. Мен сол жаққа барып өзімнің мойнымнан өлең шығарып, жақсылап қатысын деп ойлаймын, жақсы нәтиже бердім деп ойлаймын. Жалпы енді эфир сыртында тұрғанда Петропавл әлде Павлодар қаласына жолдама алған екенсіз. Жалпы сол туралы айтса кетсеңіз толықтан. Мен Мағжан Жұмабаевқа аудандық сайысқа қатыстым ең бірінші Мағжан оқуларына. Сол жақтан бас жүлдені жеңіп алдым, келесі облысқа шықтым. Облыста да бірінші орын алып, Петропавлға жолдама алдым. Бәрекелді. Ол жарыс қашан болады? 20-25 маусым аралығында болады. Бәрекелді, тамаша. Иә, сол жарысқа барып, Жамбыл жұртшылығын бір қуантып, Жамбыл облысының атын асқақтатып келетініңізге біз сенеміз. Жеңіс тілейміз сізге. Енді осы тұста Жамбыл жұртшылығына өзіңіздің арнайтын тілегіңізді, не болмаса сәлемдемеңіз болса, білдірсеңіз мархабат. Мен Жамбыл жұртшылығына
жақсы лебізімді білдірім келеді. Және де кітап оқуды ұсынамын. Содан соң өздерінің өлеңдерін шыңдауды үйренсе деп ойлаймын. Өзінің шабыттарын шыңдап. Негізі өлең жазу әркімнің қолынан келе бермейді. Бірақ ол өлең жазуға тырысса, кез келген адамның қолынан келеді деп ойлаймын. Тамаша. Сізге таңмен таласа тұрып келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Кереметті шабытыңыз ешқашан сарқылмасын дейміз. Кереметті біздің Жамбыл облысының атын шығаратын тұлға болып өсуіңізге тілектеспіз. Қаламыңыздан керемет тамаша туындыларды тарту ете беріңіз. Бұйырса, кітабыңыз шыққан кезде бізге тағы да бір қонақ болып келесіз деген үміттеміз. Барынша осы шығармашылығыңызға тек қана табыс, денсаулығыңызға бақыт, өзіңізге бақыт, денсаулығыңызға ерекше зор әрпіс қош жүрсен өш жерде. Зор денсаулық тілейміз. Зор денсаулық тілейміз. Құрметті көрермендер, кереметті әсемен бізден кейін өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы. Бүгінгі күннің тақырыбын тағы да өздеріңіздің естеріңізге сала кетейін. Поэзия менің жүрегімде деген керемет тақырып алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді, не болмаса жыр шумақтарыңызды арнаймын десеңіздер, біздің байланыс нөмірлеріміз сіздер үшін жұмыс жасауда. Бізге хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер. Сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды. Құрметті көрермен, бізге тағы да қонақ келген екен, жалпы өзім таныстыра кетсем. Жас әнші Жанерке Нұрымбек және анасы Ұлжан Деңізбаева мен бізге қонаққа келген екен. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Саламатсыздар ма, қош келдік. Көңіл күйіміз өте керемет. Көңіл күйің қалай Жанерке? Тамаша. Жалпы енді сұхбатты Жанерке туралы ақпарат алсақ біз кішкене. Жанерке қай сынып оқиды, жалпы Жанеркенің бұндай әншілікке қызығушылығы қай жастан бастап басталды? Жалпы Жанерке 3 жасынан бастап бізге көзге түсе бастады. Ұялы телефонды үйде біз жоқ кезде қарап, ойынын есіне түскен нәрсені түсіріп, қызықтап, үйге келген кезде қарасақ көп деген нәрселерді түсірген, өзі блог ретінде жүргізген, жүргізушілік қабілеті бар. Содан бастап әкесімен ақылдасып, осы түрлі үйірмелерге бере бастадық. Бала бақшада жан жағынан көріне бастады. Одан кейін мектеп табалдырығын аттайғаннан кейін тағы да шыңдай бердік өнерін. Солай-солай түрлі жарыстарға, сайыстарға қатысып, Жанеркені шыңдадық десек те болады. Қазіргі таңда Нұрматилла Кекбаев атындағы мектеп гимназиясының 2-ші сыныбын тамамдады. Бұйырса, 3-ші сыныпқа аяқ бастық. 8 жаста, иә? Иә, 8 жаста. Мектепті үздік бітіріп, 23 мамыр күні жас қыран тобына қабылдандық. Дәрежелі, тамаша. Жалпы, енді бүгінгі тақырып өздеріңізге белгілі. Поэзия менің жүрегімде деген керемет тақырып алып отырмыз. Енді Жанеркеге бір қолқа салайық бір поэзиядан. Бір жыр шумақтарына бір бізге тартып берсең, өлең оқып берсең бізге Жанерке. Әрине, бүгінгі тақырыпқа байланысты қызым Мұқағали Мақатаев атамыздың «Шеше сен бақыттысың жыламаған» атты поэзиясын алып келген болатынбыз. Тамаша. Кәні? Шеше сен бақыттысың жыламаған. Шеше сен бақыттысың жыламаған. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ой сұрағаның. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой, қасындамын. Өлмеймін мен өзіңдей асылдармын. Қасы... Екі жүр. Үш нәрсе жоқ, тамаша. Бұның өзі де бізге бір ерекше қонаққа де болды. Себебі 8 жасар баланың дәл бұлай өлең оқығанының өзі бізге ерекше. Әрине, мен көптеген жарыстарға барып жүрген кезде бұндай дауысты үлкен қыздардың өзінен байқамаймыз. Оқыған тембірінің өзі, дикциясының өзі, өлең ырғақтауының өзі керемет бір бояу беріп тұр. Керемет, өнерің шыңдала берсін дейміз, үлкен сахнадан көре берейік дейміз. Әрине. Жалпы енді үйірмет деп сұхбат басында айта кеттіңіз. Жалпы Жанерке қандай үйірмелерге барады, қандай үйірмені өз ерекше қызығып таңдады деген секілді. Жалпы 5 жасынан бастап Жанеркені домбыра үйірмесіне бердік. Одан соң өскеннен кейін вокалға бердік. Вокалға, қазіргі таңда вокалда және би үйірмесінде ең қазіргі алып жүрген бағыты.
Енді кезекте кино саласында, яғни өзін актриса салада дамытқан жөн көріп отырмыз. Тамаша. Я өзіміздің Тараз қаласындағы Хан синемасының оқушысы, шәкірті, ала қаласа, кинода өзінің бағын сынап көрмексін. Тамаша. Ал енді Жанерке осы тұста өзіне сұрақ қойғым келіп отыр. Сен әншілікті де ала деп кесің, домбыраны да, би де бар, иә? Тамаша. Актриса да болғың келеді жалпы. Оның қайсы саған ыстық? Қайсысын өзің ерекше? Мен осы істегім келеді деп жүрегіңе жақын тарттың. Әншілікті ма? Әншілікті. Әншілік, иә. Өзіңе қай әнші көп ұнайды? Кумирің кім? Қайсыған қандай әнші керек еліктесің? Әйгерім Қаланбаев. Қалаубаев. Қалаубаев. Жарық жұлдыз Әйгерім Қалаубаева әпкеңдей биікке көтеріле бер. Жалпы эстраданың менмін деген жұлдызы жарқыраған бір күн секілді болып тұр. Енді жалпы осы жазғы демалысқа шықты. Жазғы демалысты не істемек ойың бар? Лагерге бару. Лагерге барып, демалғың келеді, тамаша. Жалпы сабақты қалай аяқтадың? Жақсы. Үздік аяқтадың ба? Бәрі бес па? Иә. Тамаша. Өзіңе қай пән ұнайды мектепте? Қай сабақ? Математика, қазақ тілі. Тамаша. Енді өнерге жақын адамдар математиканы асан атпаушы еді. Бірақ математика өте кең ауқымды, өте үлкен сала. Ауырлығы да басым, сондықтан саған шаршама деп ақыл айтамыз. Иә, осы тұрғыда мектептегі сынып жетекшілеріне алғысымызды айтқым келеді. Себебі қандай жағдай болмасын, сабақтан тыс болсын, сабақ уақытында болсын, Жанерке деген кезде сабақтан босатып, немесе сабағына көмектесіп деген сияқты Самал Оразбек қызына және де Жанерке Ермек қызына көп-көп рахметімізді, алғысымызды айтқымыз келеді. Тамаша. Жалпы енді сіз ана ретінде жалпы қызыңыздың, жалпы балаңыздың өнерін байқаған кезде ең алғашқы әрекет қандай болу керек? Бірінші сезіміңіз туралы айта кетсеңіз. Сізден кейін жалпы іс-әрекет, себебі сіздер секілді болашақ аналарға сізден кеңес. Жалпы енді мен өзім жас ана болғандықтан, және кейін тағы да екі ұлым бар, екі інісі бар деген сияқты. Жалпы мен өзім жас кезімден өнерге жақын адам болдым. Бірақ ата-анамыздың жаңағы жағдайына байланысты ары қарай өнер жолын қуған жоқпын. Сондықтан балалы болған кезде, өнерін байқаған кезде менің іштегі ең бірінші сезімім бұл баланы ары қарай жетелеймін, өнерін ары қарай шыңдаймын деген сияқты менде ой болды. Сондықтан кішкентай кезінен бастап осылай өнерін дамытып келе жатқан жайым бар. Енді жалпы сезім ата-ана үшін баланың жетістігі ол айтып жеткізе алмайтын сезім деп ойлаймын. Жалпы ата-ана деген баламның жетпеген, мен жетпеген жетістікке балам жетсін деген ана адамдар ғой. Ана деген ол ерекше. Сондықтан сіз де өзіңіздің бала кезіңізде жетпегеніңізге Жанерке қазір жетсін дейсіз ғой. Тамаша. Енді өнер жолы ауыр жол дейді. Кейбір ата-аналарға қарайтын болсақ, енді қыз балаға ол өнер бір керек емес деп ойлайды. Сен кейін үйде отырасың деген әңгімелер болады. Кейін Жанерке, эстраданың әншісі боламын деп, өнер жолын таңдаймын деп жатса, сіздің әрекетіңіз қандай болады? Жалпы ата-ана баланың ойымен келіскен дұрыс, ақылдасқан дұрыс деп ойлаймын. Себебі бала іштен нені қалап тұр. Егер сіз оны менің қалауым осындай деп баланы өзі қаламай тұрған мамандыққа жіберсеңіз, ол өмір бойына ол баланың әсер етеді. Себебі өзінің ұнамайтын оқуын оқиды, ұнамайтын жұмысын жасайды болашақта. Ал егер сүйікті ісімен айналысса, ол болашақта да өзіне жанның рахаты дейміз ғой. Сол сияқты жанның рахатымен беріліп жұмыс жасайды деген үміт бар енді. Енді егер эстрада жұлдызы болам, жалпы осы әншілікті алып кетем десе, өзінің қалауы. Бірақ менің бұл өнерге алып келген ең басты себебім баланы ашу болған болатын. Ең бірінші мақсатым, ол мақсатым орындалды десем де болады. Себебі бала тұйықталмай өз ортасын табу үшін, өз ортасында емін-еркін жүру үшін баланы осындай көпшілікке үйреткен дұрыс деп ойлаймын. Сонда бала өзін еркін сезінеді, өзінің қалауын айта алады, өзінің жаңағы не қалап тұрғанын жасай алады деген сияқты. Ашық айта алады. Бәрекелді. Тамаша.
Тамаша. Жамбыл жұртшылығына арнайтын тілектеріңіз, не болмаса сәлемдемелеріңіз болса, білдірсеңіздер, мархаба. Иә, бүгін шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Біріншіден алғысымыз шексіз. Және де ең бастысы еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, және де осындай өнерлі балапандарымыз көп болсын. Және де қазір телеарнаның артында бізге ауыл болып, жаңағыдай қолдау көрсетіп отқан барлық ата-анамызға, туысқандарымызға, және де Жанерке қызымның ұстаздарына, сыныптастарына жалынды сәлем. Тамаша. Жанерке, кімге сәлем айтасың? Менің ұстаздарыма Самал Оразбек қызына, Жанерке Ермек қызына сәлем айтам. Тамаша. Мен Жанеркеге тағы да бір қолқа салайық. Өзің бізге алып келген кереметтей әсем әні бар екен. Әні бар екен, иә. Иә, әнге берейік. Одан кейін құрметті көрермендер, кереметтей сюжетті өздеріңіздің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Тамаша. Сәлем, Барби. Сәлем. Кел қыдырайық. Рас па? Әрине. Қуыршақпын мен, жарқырап жүрген. Өмірімде, көңілімде жасы жайнайды. Күліп ойнайман, ұнайды маған. Өмірім жайнаған, көңілді қуыршақ. Саны бір қарағанда қазаққа ұқсатуыңыз мүмкін. Румын қызы көшпенділер мәдениетіне қызығушылықтан тат. Ұлттық спорттың бір түрі садақ атумен айналысып жүргеніне 6 жыл болған. Жеткен жетістігі де аз емес. Биыл Ұлы Далада өтетін 5-ші көшпенділер ойындарында бақ сынамақ. Береке бірлігі жарасқан елде өскен біз бақытымыз. Жыл сайын атап өтілетін 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні құтты болсын. Биыл елімізде 5-ші көшпенділер ойындары өтеді. Сол бәсекеде біздің команда ел намысын қорғайды. Анжела садақ ату үйірмесінің жетекшісі. Мергендер алаңын қазақ нақышта безендіріп қойған. Қолы қалт еткенде қос ішекті домбыраны күмбірлете күйшертеді. Сыныптан бастап, мен домбыраны тартам. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Мен өзім туғанымнан қазақ ауылында туып өскенмін ғой. Павлодар облысы Баянауыл ауданы Бірлік ауылы деген жерде. Туа сала енді әрине қазақша сөйлемедім. Енді үйде ата-анам орыс болғандықтан қазақ тілін мүлдем білмейтін, түсінбейтін. Мен өзім Бірлік ауылындағы орта мектепті аяқтап, Павлодар қаласындағы педагогикалық колледжіне түскен болатынмын. Марина Сахарованың балалық шағы қазақ ауылында өткен. Мемлекеттік тілді еркін меңгерген ол құрмет орденінің иегері. Білімім мен еңбегімді елімнің болашағына арнаймын дейді ол. Қазақстан бұл менің елім. Менің
туған жерімде осындай тату, тәтті, бейбіт, еркін өмірім сүріп жатқаным үшін қазақ халқыма мың алғыс айтамын. Қандай ұлт өкілі болмасын, ең бірінші менің қазақ жеріне, қазақ ұлтына деген махаббатым арқасында деп ойлаймын. Себебі өзім түрім орыс болғанымен жаным қазақ. Мен қазақ халқына алғысым шексіз. Бір қыз бар Маралдыда қорлая, табиғат берген екен. Бұл 17 жастағы Далила Көкібаеваның сүйіктендерінің бірі. Бүгінде күрт этносының өкілі спортшы қазақша сөйлеп, ұлттық мәдениетті дәріптеп жүр. Бес тілді еркін меңгерген Далиланың ән қоржынында қазақ тіліндегі 10-нан астам туынды бар. Алматылық дзюдошы қыз 7 жылдың ішінде бірнеше мәрте республикалық, халықаралық жарыстардың чемпионы атанған. Далиланың әкесі күрт, ал шешесі қазақ. Қазақ тілін меңгеруге анасының туыстары әсер етіпті. Қазақ тілін енді меңгерген бір жақсы жағы, ол осы ананың әке шешесі, мен нағашыларым, олар өте қатты үлес қосқан. Мені оқуға берді, қазақ сыныбына, сосын қазақ жоғары бас жағына да оқуға олар мен берген екен. Осылай мен қазақ тілді жақсы меңгеріп жүрмін. Еліміз, жеріміз тыныш болғанына үшін алғысымыз шексіз. Туымызды бірге желбіртейік. Құрметті көрермендер, керемет сюжетімізден кейін өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы бүгінгінің тағырыбы «Поэзия менің жүрегімде» деп аталады. Аталған тағырып бойынша өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді, не болмаса жыр шумақтарыңызды арнаймын десеңіздер, біздің байланыс нөмірлеріміз сіздер үшін жұмыс жасауда. Бізге хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер, сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды. Келесі кезекте біздің қонақжай студиямызға тағы да қонақ Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің студенті Ахмет Еңсебек. Көңіл күйіңіз қалай? Таңғы уақытта ерте оянып келу сізге аса қиындыққа соқпады ма, Ахмет? Жоқ, бәрі керемет, бәрі өз орнында. Көңіл күйіңіз тамаша? Тамаша. Керемет. Жалпы енді сұхбатыңызды Әкімжан жарайды, өзің бастайын. Жалпы бүгінгі тақырып өзіңізге белгілі. Поэзия менің жүрегімде. Осы поэзия оқитыныңызды білеміз. Поэзия әлеміне қалай келдіңіз? Поэзия әлеміне 9-шы класстан бастап келдім. Мен оған дейін спорт саласын өте жоғары деңгейде жақын болған едім. Спортқа 9-шы сыныпта бізге жаңа мұғалім ауысып келген кезде қазақ тілі әдебиетіне менің поэзияға деген құлшынысымды байқады. Сол кісі мені поэзияға деген құлшынысымды ашқан сол кісі шығар. Арғай отына лаулатқан сол кісі жауап айтқанда. Тамаша. Сізге берейін сұрақты. Жалпы енді, Ахмет, біз білеміз, сіз журналистика мамандығында оқыдыңыз, оқып жатырсыз. Жалпы мамандық таңдау деген тақырыпта осы сәтте бір аша кетсек. Яғни сіз оқып жатқан мамандыққа өзіңіздің қалауыңызбен келдіңіз ба? Жалпы журналистикаға келетін студенттердің себептері әртүрлі. Мен өз таңдауыммен, өз қалауыммен келдім деген студенттердің қатары аз. Әрине, кейбіреуіне бал жетпей жатады, кейбіреу өз қалауыммен түсет дегенде, мен өз қалауыммен түстім. Маған ата-анамның айтуы бойынша мен физмат, яғни мұғалім саласына түсу керек болғанмын. Алайда өзімнің осы дикцияға жақын екенімді, тіл байлығымның көп екенін байқады ата-анам. Кейіннен менің таңдауыма қарсы болған жоқ, журналистика өз таңдауымен келдім. Тамаша. Бәрекелді, тамаша. Енді өзіңізге бір қонақ бәле сұрай қосысты. Поэзия оқып берсеңіз бізге, қонақтарға. Оянба қазақты айтып берейін. Оянба қазақ оянба. Бол неткен ұйқы оялла. Тұрс еткен дыбыс шыққанда қашпаушым еді қоянда. Біз қоян емес қасқырмыз, албасты ұйқы басқырмыз, сыртқы бүржінді қампайтып аспанға ұлы бас жүрміз. Қасқыр боп жүрміз дарылдап, бастан аудыма бүгін бақ. Мысық боп әлде кеттік пе ұйықтай берер бұрылдап. Міржақып айтты тұрмадың, абайға мойын бұрмадың. Сатыла берсін қыздарын, атыла берсін ұлдарын. Қандай түс көріп жатырсың, түсіңге ғана батырсың.
Әлемді жаулап алуға сәл ғана қалды жақынсың. Елімді Аллам тонатпа, жерімді жауға жолатпа. Депутаттарын дөңкейіп қорылдай тұрсын сенатта. Отырып-тұрып ұйықта, көлікке мініп ұйықта. Жұмыста жүріп ұйықта, ұшаққа мініп ұйықта. Мектепте ұлың ұйықтап, әскерде інің ұйықтап. Жердегі ұйқың аздай боп ұшаққа мініп ұйықтап. Не болмақ тобы бұл күннің, жүрекен ояу күн бүгін. Ұйқыда жатқан адамдар оята алмас бір-бірін. Ұйықтамас, анау жау бірақ сүрсе де қанша қалжырап. Бекін әсәбе қалқымай бесікте жатқан маужырап. Әлде ай, әлде алғыш, әл жуас аңқау боласың. Оянасында шошынды бұңысып, ұйықтап қаласың. Білмеймін, тілгөз өтті ме, қалмақтан бір сөз жетті ме, шоқынды орыс сиқырлап гипно жасап кетті ме. Бұл неткен сұмдық сиқыры, ботадай халқым бекінә. Омырауына отын жарып жатсаң да оянбай тұғын ұйқыда. Олар үнсіз болады. Солардан ұят обала, ұлтым жатыр гипнозда, рухым жатыр комада. Ал не істедесіз енді сіз, ертеңім адам сенгісіз, рухым жатыр комада оянар қашан белгісіз, оянба қазақ оянба. Бәрекелді. Тамаша. Осыңыздың ырғағы тексеңіз өте керемет екен. Жалпы өлеңнің сөздері мен жолдары да адамға бір кішкене сезімдер беретін, адамды бір толқытатын ба, қалай өзі. Тамаша. Енді жалпы Ақниет, біз сізді тағы да бір қырыңыздан танимыз, яғни жас ақын ретінде танимыз. Жалпы қазіргі таңда өзіңіздің жинаған ән жинағыңыз бар ма? Кешірім сұраймын, өлең жинақтарыңыз. Өлең жинақтарым мен алғашында кітап жазу болған, ойымда кітап шығару болған. Сол сыныптағы бізге берген мұғалім бой айтуы бойынша кітап жазамыз деген құлшынысымыз болған, бірақ кейбір сәттерге байланысты оған уақытта болған жоқ. Әпкемнің жұмыстан кетуіне байланысты бүкілі шетке сырылып кетті десек те болады. Бірақ алайда қазіргі таңда өзім жай күйіме байланысты кейбір өлеңдер шығып тұрады. Кітап шығаруда бұйырса бар ойда. Жинақ қып. Өзіңіз өлең жазатын тұста шабытты қайдан аласыз? Әр адам әртүрлі. Бұрынғы аталарымыз, мысалы Мұқағали Мақатаев, көп аталарымыз жаңағы ішімдікпен шығарған ғой көп өлеңдерін. Ақындарды көбісі ішімдікке жақын болғаннан кейін ақындар күйініп шығарады да көп өлеңін. Ал қазіргі таңда адамдарға өлең шығаруға бір нәрсе септік болады. Яғни кейбіреуде көзбен көріп жүрген жаңағы дүниені шығарып отырады, кейбіреуі біреуге арнау жазып отырады. Сол сияқты менде де екі жақтан да бар. Бір жағынан жаңағы көзбен көріп отқан дүниені іштен күйініп шығарып отырса болса, бір жағынан арнауларға да жақынырақ шығарамын. Тамаша. Ал енді өзіңіз ақындық қабілетіңізге қатар, сонымен қатар поэзия оқитын да қабілетіңіз бар. Осы поэзияның сізге қай жанры жақын? Қай табиғат жайлы, не махаббат жайлы, патриоттық болмасын? Жалпы поэзия дегенде бәріне махаббат жайлы келетін шығар. Өйткені поэзияда бірінші Мұқағали Мақатаев және Мұқағали Мақатаевтың ғашықтар жайлы айтқан бүкіл өлеңі поэзия. Сол ғашықтар жайлы ғой. Жалпы жанр деп те әңгіме қозғай кеттік. Өзің шығаратын өлеңдердің жанры қалай болады? Яғни сіз қандай жанрларда өлең шығарасыз? Менде шығармашылық, яғни жан жақты. Менде арнау да бар, саясатқа да жақыны бар, және махаббатқа да жақыны бар. Менде шығармашылық жан жақты қамтылады. Жан жақты. Сол енді өзіңіздің ақындық өнеріңізден шыққан бір туындыға бізге тартып өтсеңіз. Мен оны жаттап үлгермедім, бірақ екі күн болдым шығарылғанына. Жақында шыққан. Жақында шыққан, иә. Өйткені мен қалада жүрген кезде ауылыма бармағанына 2-3 ай болды. Содан анама айтылған арнау болған. Бұл жерде балалық шағым сағынғаннан кейін және анам сағынғаннан кейін шыққан өлең болған. Мама, мен сағындым балалықты. Мама, мен сағындым балалықты. Ақымақ болып жасайтын шалалықты. Мына жалған 5 күндікте түсінгенім, не болса да күлетін баламықты. Мама, мен сағындым лайларымды. Жапырақты ақша дер байларымды. Кеш батқанша үйдің бетін көрмейтіндей доп қуысқан қар менен сайларымды. Мама,
мен сағындым шөптерімді. Бүркіт көріп ойнаған кептерімді. Мама, папа орысып ренжеткенде мені ылғы жұбатқан бөктерімді. Мама, мен сағындым тауларымды. Гүлдерегі бойнаған бауларымды. Қолыма садақ жасап, таяқ ұстап, батыл болып қуатын жауларымды. Мама, мен сағындым аттарымды. Туған күн деп жазатын хаттарымды. Сабақ емес көшеде ойын қуып, лайларыммен жазайтын заттарымды. Мама, мен сағындым барлығында, сыймай тұрған киімнің дарлығында. Есейгім кеп болашаққа асығыс боп, құп көрмеппін Алланың жарлығында. Мама, алып баршы балалыққа. Сағынғандай көрінді балалықта. Бұзық болып еркелеп жүрігім келет қызығатын қонақ болған қалалықта. Кішігірім осы. Тамаша. Кәрімдей сезімге беріліп, көз алдымызға ауылымыз, анамыз елестеп кеткені бар енді. Өте дұрыс айтасыз. Енді өзіңіздің алға қойған мақсаттарыңызбен бөлісе кетсеңіз. Мен журналистикаға алғаш түскен кезде, әрине әр мамандықтың өзінің қиындығы бар. Мен алғаш түскен кезде ойладым, мамандық ауыстырамын, бұл менің мамандығым емес шығар деп. Поэзияға жақын болғаннан кейін маған көп кісілер өнер жолына түсуді айтқан болатын. Театрға дауысың керемет, өзіңді жаңағы өлең оқыған кезде өзіңді жақсы сезінесің деген жаңағы ақыл кеңестер болғаннан кейін театрға ауысу болған. Алайда журналистика бағытынан біраз жетістіктерге жетіп алғаннан кейін мен өз орнымды таптым деп ойладым. Болашақта журналистиканы да өнерде қатар алып жүремін деген ойдамын. Яғни сол маған мақсат болып отыр қазіргі таңда. Бәрекелді, тамаша. Мақсат арманыңызға жетуіңізге тілектеспіз. Енді осы тұстан жалпы Жамбыл жұртшылығына өзіңіздің айтар тілегіңіз не болмаса, сәлемдемеңіз болса, білдірсеңіз мархабат. Қазіргі таңдағы 25-ші мамырды бітіріп жатқан жас түлектер, сендерді болашақтағы мамандықтарыңды өз қалауларымен таңдағандарыңды ақыл кеңес ретінде айтып келіп отыр. Және де таң азан мен осы Рауан бағдарламасын көріп отқан кез келген халқымыз, барлығыңызға қайырлы таң, күндеріңіз сәтті өтсін. Тамаша. Тамаша. Иә, сізге де таңмен таласа отырып, бізге келіп осында керемет жыр шумақтарыңызды арнап келіп, қонақ болып келіп отқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Сізге шығармашылық табыс тілейміз, отбасыңызға амандық деніңізге саулық тілейміз. Отбасыңызға тағы да амандық тілейміз, деніңізге тағы да саулық тілейміз. Әкімжанның сөзіне қосыламын. Бұйырса, өзіңіз қалаған қалап түскен мамандықтың майталманы болып, соның тек қана бек шыңында жүруіңізге тағы да тілектеспіз. Құрметті көрермендер, кереметті әсем әнімізден кейін өзіңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирде Рауан бағдарламасы бүгін күннің тақырыбын тағы да естеріңізге салудан шалықпаймыз. Поэзия менің жүремде деген керемет тақырып алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ойларыңызды, пікірлеріңізді, ізгі ниеттеріңізді, не болмаса жыр шумақтарыңызды арнаймын десеңіздер, біздің байланыс нөмірлеріміз сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтуде. Бізге хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер, сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашан да маңызды. Иә, әріптес, тағы да сіздің сөзіңізге қосыламын. Шынында құрметті көрерменнің бізге хабарласқан әрбір қоңыраулары біз үшін өте маңызды. Жалпы енді бүгін поэзияда деген тақырып алып отырмыз. Келесі кезекте әріптес өзіңмен сұхбаттасқым келіп отыр, енді поэзияға жақын адам ретінде. Жалпы поэзияға келуіңіз туралы сұрақ қойдық. Енді өзіңіздің кумиріңіз, өзіңіз қызыққан адам, поэзияға келуіңізге септігін тигізген жандар туралы айта кетсеңіз. Поэзияға септігін тигізген жандарыңыз болған кезде, ең бірінші жаңа қазақ поэзиясын мұзғалып, мұзбала ақын Мұқағали Мақатаевтың осы өлең шумақтарын оқу арқылы біз поэзияға ғашық болған болатынбыз. Сонымен қатар мектеп кезіндегі өзімізге тәлім берген қазақ тілі әдебиетінің мұғалімі Ерлан Баймамыров ағамыз. Содан кейін барып жаңағы Жамбыл политехникалық жоғары колледжінде жаңағы жыр адам жүрегінің поэзиялық клубындағы болған Дина Назарова әпкелер, алғыс білдіремін сол кісілерге. Осындай дауысты мені қалай жұмыс істеу керек екенін бәрін үйреткен сол кісі. Жалпы поэзияға жақын адамдардың барлығы да дерлік ақындық өзінің өнері болады. Әкімжан, сізде де солай шығар? Барлығы дерлік деп айтқаныңыз қате болар, енді қате пікір болар, бірақ кейбір адамдардың жаңағы ақындық қабілеті болады. Мен өзімді ақынмын деп санамаймын. Менде бірақ кейбір кезде шабыт келген кезде өлең тербейтінім қалам тербейтінім бар. Мен енді көбінесе лирик
музыка жағын өте қатты жақсы көремін. Деген қонақтарымыз айтып кетті ғой, махаббат жағында деп ше. Сағыныш, лирика, махаббат. Аха, сол сезім жайлы. Сезім. Мен де бір өлең шумақтан жазған болатынмын. Оны мен де жаттап үлгермей қалған болатын. Бірақ енді оқып берейін әрине. Көкте күннен жауған жаңбыр ызғардан жер бетінде қызғанамын бар жаннан. Жүрегімнің түкпіріне сақталған сен өлеңсің жаратылған арманнан. Ой мен сана, майым бәрі сен десе, жүрегім мен жырағынайын ендеше. Мен қолыңдан ұстап тұрам мәңгілік мұна әлем, тіпті саған сенбесе. Жалт еткенше жанардан өмір шіркін, жүрегімнің кілтін берем қолыңа. Мен өзіңді сүйемін деп ант еттім тағдырымның тарамдалған жолына. Еркін шыққан еркетайым ерегім, сенсіз күннің барлығынан жередім. Өміріме бақ боп келген нәзігім сүйкімдісің, періштесің білемін. Махаббат айнанында қол ұстасып келеді бір сенімен бақыт кешкім. Мен өзімді пәк көңілмен сүйгендей сүйе алмайды бұл әлемде сен ешкім. Тұла бойың сұлулық толып тұрған жүрегім, жүрегімді толықтырған. Тағдырыма мың рахмет, мына мені өзіңе жолықтырған. Тамаша. Ғашықтық жайында жыр шумақтарын жазған болады. Бүгін ерекше сезімге, махаббатқа ерік беріп жатырмыз, құрметті көрермен. Өнеріңізге тағы да тәнті болдым, әріптес. Жалпы енді осындай керемет әннен кейін, өлең шумақтарынан кейін, кешірім сұраймын. Өлең шумақтарынан кейін келесі кезекте бір әріптестеріміздің дайындаған сюжетіне берейік. Екран алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Қоршаған ортаны, біздің дауысымызды, иісімізді, түрімізді бәрін цифрландырып жасауға болады. Сөнген ол цифрландырып. Yeah, бірер апта бұрын жасанды интеллектінің көмегімен әйгілі тұлғаның образына еніп, қажет болса дауысыңызды құбылтуға болатынды айтқан еді. Қалайда бұл технологияны алаяқтық мақсатында пайдаланып жүргендерде аз емес, ұлттық банк өкілдері осын айтып дабыл қағуда. Қаскөйлер, алдын ала әлеуметтік желілерде, ғаламторда, басқа да желілерден ашық деректерді жинақтап, екі жақын адамдардың, мысалы, біреуінің жеке деректерін жинақтап, немесе қоңырау шалып, дауысын жазып алуы ықтимал. Сол дауысы жазып алған дауыспен, жасанды интеллекттің көмегімен, сіздің дауысыңыздан, сіздің жақыныңыздың дауысыңызбен сізге қоңырау шалып, қаражат сұрауы мүмкін, басқа да мәліметтер сұрауы мүмкін, сондай алаяқтық фактілері орын алғанын ескертеміз. Бұл технология туралы маманның өзінен сұрап білгенді жөн көріп отырмыз. Руслан, айтыңызшы, нейрожелі қалай адамның дауысын айнытпай салады? Өте оңай. Адамның 30 секундтық аудио жазбасы болса жеткілікті. Әлеуметтік желіде жарияланған видео, тіпті телефон қоңырауында сөйлегені де жарай береді. 5 минуттың ішінде нейрожеліні кез келген жанның дауысымен сөйлетуге болады. Ендеше қазір эксперимент жасап көрейікші, менің дауысыммен нейрожеліні сөйлетіп, менің жақындарыма хабарласып, бәлкім қарызға ақша сұрап көрерміз, е? Да, давай. Руслан мырза, болып қалдыңыз ба? Иә, міне дайын. Лаура, привет, как дела? Слушай, скинь на этот номер 10 тысяч, пожалуйста, срочно надо. Енді 100% ұқсамаса да, бір 80% ұқсайды. Қазір менің осы Лаура есімді құрбыма жіберіп көрейік. Лаура, привет, как дела? Слушай, скинь на этот номер 10 тысяч, пожалуйста, срочно надо. Енді Лаурадан жауап күтеміз. Иә, байқағандарыңыздай, адамның дауысын ажырату өте қиын, тіпті менің бір құрбым. Менің картам емес, басқа адамның счетына 10 000 теңге аударып жіберді. Алаяқтардың арбауына түсу өте оңай. Қазір Астанада жасанды интеллекттің көмегімен жүзеге асырылған бірде-бір алаяқтық оқиғасы тіркелген жоқ. Алайда сақтықта қорлық жоқ дегендей, тұрғындарды мейлінше қырағы болуға шақырамыз. Бөтен нөмірден тіпті таныс адамнан келген хабарлама мен қоңыраудың өзіне күмәнмен қарау керек. SMS хатта көрсетілген сілтемені ашпауын және жақыны қарызға ақша сұрап жазса, бірден жібере салуға болмайтындығын ескертеміз.
Ұлттық банк өкілдері де осындай күмәнді қоңырау мен хабарлама келіп түсе, 1477 нөмірін теріп қол орталыққа хабарлау керек дейді. Сондай ақ банк және басқа да карталардың нөмірін бөгде адамдарға айтпаған жөн. Белгісіз сілтемелерді ашпасаңыз да өзіңіз бен жақындарыңызды кибер шабуылдан қорғап қала аласыз. Я құрметті көрімді, кереметті сюжетімізден кейін өздеріңізбен қайта қауышып отырмыз. Эфирлер Рауан бағдарламасы бүгінгінің тақырып поэзия менің жүрегімде деп аталады. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, хабарласам десеңіздер, әлі де кеш емес, бізге хабарласыңыздар. Ой, сіздердің ойларыңыз біз үшін әрқашанда маңызды дейміз. Я бүгінгі біздің тақырыбымыз жалпы поэзия әлеміне арналған болатын. Поэзия деген нәзік сезімді бір сипаттайтын керемет бір әдебиеттің жанры болып саналады. Ең құдіретті өнер десек те қателеспегеніміз болар. Сөз өнерінің алтын тәжі осы біздің поэзия болып саналады. Аталған тақырып бойынша біздің керемет меймандарымыз келген болатын. Жас ақындарымыз да өзінің жыр шумақтарын бізге тартуы өткен болатын. Енді поэзия жайлы айта беретін болсақ, өте көп қой. 2 сағат эфирге де сыймай кететіні айдан анық. Иә, эфир бойы ерекше сезімдерге ерік беріп, осында толқып, кішкене отбасымызды, ауылымызды сағынып, сезімдерге ерік беріп отырдық. Өте күшті сезімде болып қалдым, шыны керек. Келген қонақтарымыз, меймандарымыз бізге ерекше көңілге сыйлады. Иә, өкінішке орай Мұқағали айтқандай, уақыттың өзі дағы уақытшы деп бізге берілген 2 сағаттық эфирде өз мәресіне жетіп қалды. Біз сіздермен қимай-қимай қоштасамыз. Келесі эфирде жүздескенше. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.